үлкеннің де кішінің де сүйіп жейтін тағамының бірі сүзбе. Ол адам ағзасына өте пайдалы. Десек те, сүзбені таңдап, қалғап жеу керек. Құрамындағы майдың мөлшеріне байланысты майлы, орташа майлы және майсыз болып үшке бөлінеді. Қантты, қантсыз түрі де бар. Жұрт оның қайсысын таңдайды, өздерінен сұрап көрейік. Біз енді орташасын аламыз көбінеке, өте майлы емес, орташасын аламыз. Мен қатты сүзбе жақсы болам. Я предпочитаю жирный творог, потому что мне все равно по диете. Өзім қант қосылған сүзбені жақсы көрем. Дайын, соны алып отырсамыз үйде. Балам да жақсы көреді. Я предпочитаю домашний творог. Килограммовый творогтар бар ғой, сондай мен көп қолданамыз. Майлы, әмбе дәмді. Мен сүзбені қантсыз жақсы көрем, өйткені адам денсаулығына пайдалы. А қантты адамға зиянды көп тиеді, сондықтан сүзбені қантсыз жеймін. Әркімнің талғамы әртүрлі. Бірі майлыны, бірі майсызды. Бірі қант қосылғанын, енді бірі қолдан дайындалған сүзбені таңдайды. Бұлардың кез келгені сауда орындарында толып тұр. Олардың бағасы да, өндірушілер де әртүрлі. Тіпті қаптамасы да бір-біріне ұқсамайды. Бұл тағам өнімі болғандықтан, оның қаптамасы да тағам өніміне жанасуға кедендік одақтың қаптамалардың қауіпсіздігі туралы техникалық регламенттің талаптарына сәйкес болу керек. Сондықтан олар тамақ өнімдерімен жанасу үшін қолдануға рұқсат етілген материалдардан дайындалады. Әр қаптаманың өзінің сақтау мерзімі болады. Егер де сол мерзімнен асып кеткен өнімді қолданса, қаптамадан денсаулыққа зиянды жаңа әсер ететін заттар бөлінуі мүмкін. Осындай кезде қаптама адамның денсаулығына және өнімнің сапасына зиян келтіреді. Сыртқы қаптамасына үңіліп, ең бірінші сақтау мерзіміне назар салайық делік. Бірақ кейбір қаптамаларда ақпарат анық жазылмайтынын несіне жасырамыз. Жалпы сатылымдағы сүзбенің сапасы мен қауіпсіздігіне және құрамына қандай талаптар қойылады, алдымен соны анықтап алайық. Сүзбе бұл жұмсақ, біртекті, консистенциялы болу қажет. Сүзбенің барлық түрі массасы бойынша бірдей ақшыл сары түсті болып келеді. Дәмі мен иісі бөгде дәмсіз, иіссіз, өзіне тән дәмі мен иісі болады және қышқылды сүтті болып келеді. Сүзбе белокты сүт қышқылды өнім, оның құрамында құнды белоктардан басқа минералды заттар да бар. Атап айтатын болсақ, магний, фосфор, кальциге өте бай, сонымен қатар әр түрлі витаминдерде көп кездеседі. Негізгі талаптары мен құрамын білдік. Енді өндіріс орындарында сүзбе қалай дайындалады, назар салайық. Қожалықтардан зауытқа келген сүт ең алдымен зертханалық тексеруден өтеді. Мұнда оның сапасы, тығыздығы, майлылығы және қышқылдығы анықталады. Зертханада тексеріліп, талапқа сай болған сүт ары қарай өңдеуге жіберіледі. Жабық құбырлар арқылы жүріп, зарарсыздандырылып, қабылдау ыдыстарына құйылады. Бұл жерде алдымен сүт тартқыштан өтіп, майы ыдыратылады. Жаңағы сүт тартылады. Сепаратордан тартылған сүттен бөлінген абрат, қазақша көк сүт дейді. Сол абратты, көк сүтті мына творогқа қарай жібереді. Сүзбе жасау үшін творогқа жаңа сүзбеге жібереді. Смесін жасау үшін. Оған жаңа майлылығы 5% және 9%-тік майлық бар сүзбенің майлықтар және майсыз бар. Жаңа осы майлылықты жасау үшін оған сүт құйылады, таза сүттен. Не болмаса жаңағы майдан бөлінген пақта дейді ғой, пақта қазақша іркіт. Сол іркітті қосамыз майлық жасау үшін. 5%-тік. Өзі линия арқылы, түгел линия арқылы құйылады бәрі. Құйып, мына ваннаның ішінде, ванналардың ішінде жаңағы сүзбе пісірілады. Пісіп, свежий күйінде мына жерге мынандай өзінің ауыздары бар, мінекей сол ашып қақпақтарын мына жаққа төгіліп
сүзбені. Ары қарай мінекі қаптап, ыдыстарға салынып, ары қарай уже сатуға жіберіледі. Зауытта талапқа сай өндіріліп, салмағы мен майлылығы сәйкестендіріліп, қаптамаға салынған сүзбе тағы бір тексерістен өтіп сатылымға жіберілетінін Үштөбе сүт зауытының мастер-технологы Толқын Болысбекова айтып өтті. Ал осы сүзбенің майлылығына қойылатын негізгі талапты арнайы қадағалаушы мекеме тарқатты. Бастапқы шикізат түріне байланысты сүзбелер майлы, жартылай майлы және майсыз деп бөлінеді. Майлы сүзбе ол аздап жағылатын болып келеді, ал майсыз сүзбелер бұлар жұмсақ, ірленген, кесек-кесек шашыраңқы болады және аздаған сарысудың бөліндісі болуы мүмкін. Бұларында дәмі, өзіне тән дәмі болады, иісі болады және ақшыл сарғыш түсті болып келеді. Дұрысақ делік, бұл айтып отырғанымыз табиғи таза сүт өнімінен жасалған сүзбе. Ал дүкен сөрелерінде толып тұрған ақ тағамдардың қаптамасында құрғақ сүттен қалпына келтірілген сүттен жасалған немесе табиғи өнім деген ақпарат бар. Бұлардың айырмашылығы неде? Құрғақ сүт өнімдері бұлар жаңа қалыптандырылған немесе майынан ажыратылған пастерленген сүттен вакуумдық аппараттарда қойылатып, соңынан кептіру арқылы жасалады. Ал енді қалпына келтірілген сүт, бұлар қойылатылған немесе құрғақ табиғи сүттен, немесе құрғақ майсыздандырылған сүт өнімдерінен жасалады. Ал енді табиғи өнім, бұл табиғи сүттен жасалған сүзбе. Бұлардың айырмашылығы, біріншіден, қолданылғатын шикізатқа байланысты болады, екіншіден технологиялық дайындалу әдісіне байланысты болады. Демек, дайындалу әдісінде таудай айырмашылық бар. Бірақ қарапайым жұрт оны түсіне бермейді. Тіпті түсінген күннің өзінде сатылымдағы бар затты пайдаланбағанда басқа қайдан алмақ. Амал жоқ, қанша өңдеуден өтсе де жұрт оны сатып алады, ауызға салады. Ауызға түскен ас ағзаға қалай әсер етеді? Сүзбенің ағзаға пайдасына айтатын болсақ, өте пайдасы мол адам организм үшін. Әсіресе аяғы ауыр әйелдерде, емізулі әйелдерге, жас балдарға 5-6 айлықтан бастап, сәби балдарға да күнделікті сүзбені тұтынуға өте қажет. Оның құрамында кальций, одан басқа минералдарға бай сүзбе. Соның үшін сүйек өсуіне, жүрек қан тамыры дамуына, бауырдың жұмысына жақсы оң әсерін тигізеді. Ағзадағы ұлпаның өсуіне, оның дамуына өте жақсы әсер етеді. Сүйекті өсуіне. Сондықтан балаларға, рахитпен ауырған балдарға, туберкулезбен ауырғанда, сүйек сынғанда сүзбе қолдануға кеңес беріледі. Ол сол ұлпаны өсіруіне қызмет етеді. Әрине, ағуызды қышқыл сүт тағамы болғандықтан ағзаға өте пайдалы. Ол жеңіл қабылданады және толығымен қорытылады. Құрамындағы майдың көлемі 20%-ға дейін жетуі мүмкін. Оның диеталық майсыздандырылған түрлері де бар. Сүзбенің құрамына келетін болсақ, сүзбе көптеген амин қышқылдарымен және адам ағзасына көп пайдасын тигізетін ағуызбен де пайдалы қоректендірілген болып табылады. Енді минералдарына келетін болсақ, сүзбенің құрамында кальций, темір, магний, фосфор сияқты элементтер кездеседі. Енді адам ағзасына әсеріне келетін болсақ, әрине табиғи сүзбенің адам ағзасына пайдасы орасан зор болып табылады. Жаңағы айтып өткенде амин қышқылдар және ағуыздар адам ағзасына көптеген әсерін тигізеді. Амин қышқылдар мен ағуыз адам ағзасындағы биохимиялық процестерді тездету және органдарға өте көптеген пайдасын тигізеді. Ал енді құрамындағы минералдардың әсеріне келетін болсақ, әрине бәріміз білетіндей сүзбенің құрамында кальций сүйектің, тістің жақсаруына келеді. Және де магний мен фосфор адамның жүйке жүйесі ауыратын және қан тамыр ауруларына шалдыққан адамдарға пайдасы орасан зор болып табылады. Енді бауыр, бүйрек ауруларына шалдыққан немесе қан аздық анемия деп жатамыз, сол ауруға шалдыққан адамдарға күнделікті ас мәзіріне сүзбені қосқан өте пайдалы, себебі жаңағы ауруларға қарсы тұруға
көптеген әсерін тигізеді. Я, ол ағзадағы холестерин көлемін азайтып, бауыр майлануының алдын алады. Құрамындағы алмастырылмайтын амин қышқылдарынан бөлек фолий қышқылы, кальций тұзына, темірге, натрий, магний, меди, цинк, фтор және фосфорға бай. Соған қарамастан, оның да өзіндік зияны бар. Зиян жағына келетін болсақ, енді әрине майлылығы жоғары болған сізбелі, ол адам организмді семіздікке әкелі мүмкін, бұзылған сүзбелер қолдануға болмайды, өшек инфекциясына кеп соқтырады. Кейбір сүзбелердің құрамында қант мөлшерде жоғары болу мүмкін. Ол да жағындағы қанты диабетке, семіздікке әкеп соқтыруы мүмкін. Дүкеннен алынған сүзбелердің адам ағзасына кері әсері тиіп жатады. Себебі сүзбе өндіретін орындардың көбісінде адам ағзасына кері әсерін тигізетін крахмал және өсімдік майлары кездеседі. Мына біз айтып жатқан қазіргі өсімдік майының көп тараған түрі ол пальма майы болып табылады. Пальма майы адам ағзасындағы органдарды майлап тұрады да адамның мөлшерден көп салмақ қосуына әкеліп соғады. Ал крахмалдың кері әсеріне келетін болсақ, әрине крахмал қазір көптеген азық-түліктердің құрамында кездеседі. Оның сүзбенің жасауда крахмалды не үшін пайдаланады? Ол сүзбенің салмағын арттырады және де сақтау мерзімін арттырады. Яғни табиғи сүзбенің сақтау мерзімі 3-5 күн болатын болса, ал мына жасанды консерванттар қосылған сүзбенің сақтау мерзімі 7-10 күнге дейін болып жатады. Сонымен сүзбе зауытта қалай дайындалатынын білдік. Ал енді осы зауыттан шыққан сүзбелер сапалы ма, оны үй жағдайында тексеріп көруге болады екен. Көбінесе сүзбе қышқылданып ашып кетпеу үшін оған крахмал қосады екен. Ал енді сүзбенің құрамында крахмал бар ма жоқ па, оны йод тамызып тексеруге болады. Бүгін менің алдымда 5 түрлі сүзбе тұр. Қазір осы сүзбелерді ыдысқа салып, оған йод тамызып тексеріп көрейін. Міне, 5 ыдысқа сүзбені салып шықтым. Енді оған қазір йод тамшысын тамызып тексеріп көрем. Егер де йодтың түсі өзгерген болса, ода крахмал бар деген сөз. Міне, алдында тұрған 5 ыдыстағы сүзбеге йод тамшысын тамыздым. 4 ыдыстағы сүзбенің түсі өзгерген жоқ, ал мына 1-ші ыдыстағы сүзбенің түсі өзгеріп, көгілдір қара түске боялып кетті. Ал мына 2-ші ыдыстағы сүзбе йодтың түсін өзгертпей сақтап тұр. 3-ші ыдыстағы сүзбенің де түсі өзгерген жоқ, йодтың түсі өз орнында тұр. 4-ші ыдыстағы сүзбенің де түсі өзгерген жоқ, йодты өз түсін сақтап тұр. 5-ші ыдыстағы сүзбенің де түсі ешқандай өзгерген жоқ, йод өз түсін сақтап тұр бұл жерде де. Келесі сынамамызда сүзбені суға салып тексеріп көреміз. Егер де сүзбе сапалы талапқа сай жасалған болса, ол су түбіне тұнып кетеді. Егер де сапасыз болса, ол су бетіне қалқып шығады екен. Енді оны жасап көрейік. Міне, өздеріңіз көрдіңіздер, алдымдағы 5 ыдысқа да сүзбелерді салдым. Мына 1-ші ыдыстағы сүзбе
ыдыстың түбіне тұнып, ешқандай өзінің қалыбын бұзбай тұр. Екінші ыдыстағы сүзбеде су түбіне тұнып, бұл да өз қалыбын бұзбай тұр. Үшінші ыдыстағы сүзбеде су түбіне тұнып, ешқандай қалыбын бұзбай тұр. Төртінші ыдыстағы да сүзбе өзінің қалыбын сақтап тұр. Ал мына бесінші ыдыстағы сүзбе езіліп, кішкене өзінің бастапқы қалыбынан өзгеріп тұр. Міне сүзбенің сапасын тексеріп көрдік. Енді бұлардың қаншалықты сапалы екенін мамандардан сұрайық. Үй жағдайында сүзбенің құрамындағы крахмалдың бар-бар еместігін білу үшін, немесе басқа да консерванттар қосылғанын анықтау үшін ыстық суға бір қасық сүзбені қосып араластыру керек. Араластырған жағдайда егер сүзбе тұнып астында қалатын болса, және қоймалжың болып қалған жағдайда ол сүзбенің табиғи ешқандай да консерванттың жоқ екенін белгісі болып табылады. Ал керісінше іртік болып бетіне қалқып шығатын болса, онда крахмал және басқа консерванттардың бар екенін көрсеткіші болып табылады. Үй жағдайында жасаған бірінші сынамамызда крахмалдың шамадан тыс көп екенін йод тамшысын тамызу арқылы анықтадық. Мамандар айтқандай сүт тағамдары қышқылданып ашып кетпеу үшін, әрі сақтау мерзімін ұзарту үшін оған крахмал қосылады. Ал оның ағзаға әсері қандай? Кері әсерлері крахмал адам ағзасындағы биохимиялық процестердің баяулатады. Мысалы, көбінесе асқазан ауруларын осы крахмал тудырып жатады. Себебі крахмал көп қолданылған жағдайда, немесе көп мөлшерде адам ағзасына түскен жағдайда ол тұнба ретінде қалады да, қорытылмай асқазан ауруларын тудырады. Өз денсаулығымыз өз қолымызда. Оған мұқият болу үшін ең бастысы ішер асымызға аса мән бергеніміз абзал. Мысалы, сүзбені көпшілігіміз дүкеннен сатып аламыз. Дәл осы жерде басты назарға алатын нәрселерге құлақ түрейік. Жарамдылық мерзімін мұқият қараған жөн. Мерзімі өтіп кеткен өнім жаңағы әртүрлі ауруларға ішек инфекциясын тудыруы мүмкін. Сүзбені тоңазытқышта 72 сағаттан артық сақтауға болмайды. Сүзбе өндірісінде сүзбені пастерленген немесе пастерленбеген сүттен дайындайды. Пастерленген сүттен дайындалған сүзбені бірден қолданыста қолдана беруге болады. Ал пастерленбеген сүттен дайындалған өнімді алдын ала міндетті түрде термиялық өңдеуден өткізу қажет. Пастерленбеген сүттен алынған сүзбені термиялық өңдеусіз қолданған кезде ағзаға зиянды болуы мүмкін. Сүзбе жеңіл, әрі құнарлы болғандықтан диеталық тағам түріне жатады. Мәселен, оның құрамындағы кальций тұзы мен фосфор көлемі кейбір тағамдардікінен мол. Соған қарамастан, бұл тағамды мөлшермен тұтынған жөн. Сүзбені негізінен тәуліктік нормасына келетін болсақ, ол ересек адамдыққа 200 граммнан аспауы тиіс, ал кішкентай балалар мен жеткіншектерде 100 граммның арасында болғаны жөн. Және ерекше айта кететін жайт, оны жүкті әйелдерге және балаларға күнделікті ас мәзіріне сүзбені қосу, оны жасушалардың, жаңа жасушалардың пайда болуына және жүйке жүйелерін дамытуына әкеліп соғады. Яғни пайдасы орасан зор. Сонымен сүзбенің ағзаға пайдасы мен зиянына тағы бір тоқталып өтер болсақ. Пайдасы: сүзбе дәрумендермен минералдарға өте бай. Сүйектің берік болуына жақсы әсер етеді. Тірек қимыл қозғалысын жақсартады. Бауырды атеросклероз демдейді. Асқазандағы және ұлтабардағы жараны, созылмалы гастритті жояды. Өт қабындағы созылмалы ауруларды, панкреатитті, ішек ауруларын жеңілдетеді. Зияны: сақтау мерзімі өтіп кеткенде бүйрек ауруын және ішек инфекциясын тудырады. Пастерленбеген сүттен алынған сүзбе жұқпалы ауруларға себепші болады. Бүгінгі хабарымызда сүзбе туралы айттық. Оның сапасын үй жағдайында қалай тексеруге болатынына тоқталдық. Мамандар кеңес берді. Таңдау өздеріңізден. Жетісу зертханасы жалғаса береді. Келесі хабарда тауардың тағы бір түрін сынақ таразысына тартамыз. Өйткені ұлт саулығы мемлекет байлығы.